Шеше, сен бақыттасың, жыламағын. Жайтысып жатса да ғыламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасыңдамын. Мен де өзіңде өлмейтін асылдамын. Өз өзіңнен таусылып шашылмағын. Байырға берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл тотпас тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бір нарнап. Шеше деп жаздым алғай сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер Құба талдан елген бесігімді. Мұқағали Сүлейманұлы Мақатаев 1931 жылы толып, 1976 жылы дүниеден озды. Шын аты Мұхаммед Қали, қазақтың лирик ақыны, мұзбалақ ақын. Өз заманында лайық бағасын ала алмаса да, өзінен кейінгілер үшін мәртебесі биік ақиық ақын. Ол 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы қазіргі Райымбек бұрынғы Нарынқол ауданының Қарасаз ауылында дүниеге келген. Ақынның туған күні жөнінде екі түрлі ақпарат бар. Алайда құжаттар бойынша ақынның туған күні ақпанның 9-ында тойланады. Екінші ақпарат ақынның анасы Нағиман апа былай деген. Мұқағалиым 1931 жылы наурыз айының 8-інде дүниеге келген болатын. Жаңылысуы мүмкін емес, себебі балам мынау фәнидің есігін ашқаннан біраз уақыт кейін наурыз тойы болады, наурыз көже жасаймыз деп күтіп отырғанбыз. Мұқағали Мақатаев атындағы әдеби сыйлықтың лауреаты Оразақын Асқар ақынның екінші туған күніне байланысты мынадай сөз айтады. Ал құжат бойынша Мұқағали 9 ақпанда дүниеге келген. Бұл куәлікті ақын ес білген кезде сол кездегі сайлау науқанына байланысты өзі жаздырып алған екен. Анашым, жаратылдың бағымашын. Білемін, көңілсізсің, сағынасың. Қайда жүрсем, қамқоршым отаным бар. Қапы болма мен үшін не қыласың. Анашым, асыл анам, есіл анам. Елжіреп есір киімін есіме алам. Мен үшін сен суалтқан ақ сүтіңді ақтамасам боп жүрмін, несіне адам.